Бүгін Санкт-Петербургте жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің кезекті жиыны өтеді. Онда одақтың 2025 жылға дейінгі даму стратегиясы қарастырылады. Бұл саммиттің күн тәртібіндегі ең басты құжаты. Ол экономикалық бірлестіктің қандай бағытта дамитын айқындауы тиіс. Құжат мемлекеттік сатып алулардан бастап, өнеркәсіп, ауыл шаруашылық кешендері, кеден, азық-түлік нарығысында мәселелерді қамтиды. Басқосуда талқыланатын тағы бір маңызды құжат, одақ елдер азаматтарын зейнеткерлікпен қамтамасыз ету жөніндегі келісім болғалы тұр. Оның жобасын жақында Еуразиялық экономикалық комиссия кеңесінде үкімет басшылары бекіткен болатын. Саммит алдында Еуразиялық экономикалық комиссия кеңесі интеграцияға қатысты 30-дан астам мәселені талқылады. Басты назарда ішкі нарық жұмысы, мемлекеттердің экономикасын цифрландыру, кедендік тарифтік реттеу, сондай-ақ салық саясаты. В первую очередь главным вопросом. Жоғарғы экономикалық кеңестің алдындағы ең басты мәселе стратегиялық жоспарлау. Бұл оның жарғылық міндеті. Саммитте ортақ зейнеткерлік жүйе талқыланғалы отыр. Бұл күрделі мәселе. Бізде одаққа мүше бес елдің әлеуметтік жүйесі әртүрлі. Оларды біріздендіру оңай болмас.